Армысыздар, эфирде сәттілікке 1001 қадам хабары және студияда сіздермен бірге мен Бибінұр Әмірханқызы. 2017-2021 жылдарға арналған жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы аясында қолға алынған бастау жобасы өңірімізде сәтті жүзеге асырылуда. Өткен жылы аталмыш жоба аясында облысымыздың 5 аудан тұрғындары қамтылса, биыл оған облысымыздың барлық тұрғындары қатысады. Еліміз бойынша бағдарлама аясында жалпы өңірлердің 160 ауданын қамтып қалу жоспарлануда. Бүгінгі көрсетілімде біз бастау жобасына қатысушылар жайлы әңгіме қозғамақпыз. Ендеше экраннан алыстамаңыздар. Зеренді селосының тұрғыны Илья Капустин жиһаз жасаумен айналысады. Ильяның жеке кәсіпкер ретінде тәжірибесі болғанымен, ісін ілгерілетіп, дамыту үшін бұл салада белгілі дәрежедегі білім керек екенін ол жақсы түсінеді. Өйткені кәсіпті табысты жүргізу үшін жарнаманы дұрыс жасай біліп, бизнесті қолдауға бағытталған мемлекеттік бағдарламалардан да хабардар болуы керек. Сондықтан ол бастау жобасының қатысушысы атанып, арнайы оқу курсынан өтуге бел болады. Слышал я о знакомых, что есть программа такая. Вообще, я как-то раньше на эти все государственные программы не обращал внимания. Ну, не было надобности. А тут, думаю, дай попробую. Бастау жобасы туралы мен өзімнің танысымнан естіп білдім. Бұған дейін мемлекеттік бағдарламаларға қатты назар аудармайтынмын. Қажеті жоқ деп ойладым. Алайда жеке іспен айналса келе, оны әрі қарай дамытып табысты болу үшін бизнес туралы білімнің өте қажет екендігін түсіндім. Сондықтан аталмыш жоба жайлы естісімен оған қатысуға бел будым. Сөйтіп оқу курсына қатысып, бизнесті сәтті жүргізудің қыр-сырымен таныса бастадым. Жекесімді жүргізуде көп өзгерістер енгізу қажет екенін түсіне бастадым. Жарнаманы да қалай жасау керек, неге назар аудару керек екенін деген сияқты мәселелерге де көңіл бөле бастадым. Сөйтіп нақты тұтынушыны қызықтыру үшін баға саясатын дұрыс жүргізу бойынша кеңестер алдым. Мәселен, 4 орындығы бар үстелдің таза құны 20 мың теңге болса, біз оған 40% үстеме қосып сататын едік. Ал курстан өткеннен кейін мен баға саясатын мүлдем басқаша жүргізу керек екендігін түсіндім. Яғни жаңағы 4 орындығы бар үстелді өз бағасына сата бастадым. Сөйтіп қана тұтынушылардың менің жиһазымды сатып алуға деген қызығушылығын оятуға болады. Сол тұтынушы ертең менің жиһазымды сатып алуға екінші рет келеді. Өйткені бағасының төмен екендігін білетін болады. Сөйтіп мен кәсіпкерлер үшін мұндай жобалардың өте керек екендігін түсіндім. Меніңше кәсіп жүргізуде ең алдымен осындай оқу курстарынан өтудің пайдасы зор. Істі тиімді жүргізудің қыр-сырын меңгересің. Өйткені жеке кәсіпті жүргізуде білімнің маңызы зор. Осы бағдарлама бойынша төмен пайыздық көрсеткішпен несие де алуға болады. Алайда менің несие алу үшін кепілдікке қояр затым жоқ. Сондықтан мен бұл жобаға тек білім алу үшін қатыстым. Ал жекесімнің табысты боларына сенімім молаяды. Алған білімімді тәжірибе жүзінде қолданатын боламын. Тұтынушыларым көбейіп, біздің жиһаз цехі туралы жағымды ақпарат таратылса, бұл бизнесімнің өркендеуіне үлкен сеп болары сөзсіз. Енді мен бұл бағытта аянбай еңбек ететін боламын. Ақмола облысының пилоттық 5 ауданы ретінде аталмыш жобаға Зеренді ауданы өткен жылы қатысқан болатын. Нәтижесінде бастау жобасы аясында ондаған зеренділік жекесін ашып кәсіпкер атанды. Бизнестерін кеңейтіп дамытуға бел буғандар да көп болды. В рамках программы продуктивной занятости массового предпринимательства второе направление бастау. Зеленгинский район уже второй год реализует. В прошлом году 192 участника прошли обучение, получили сертификаты. Из них порядка 50 человек взяли кредиты, то есть на развитие собственного дела или расширение производства. Нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасының бастау атты екінші бағыты бойынша жұмыстар Зеренді ауданында өткен жылы бастау алған болатын. Былтыр оған 192 зеренділік қатысы барнайы оқыту курстарынан өтіп сертификат алса, 50 шақтысы жеке ісін дамытуға несие алды. Зеренді ауданы агроөнеркәсіптік аймақтардың бірінен саналады. Яғни мұндағы кәсіпкерлердің 90% ауыл шаруашылығымен, оның ішінде мал шаруашылығымен айналысады.
Арине, қызмет көрсету саласында еңбектеніп жатқандарда жоқ емес. Мәселен, Капустин Илья есімді кәсіпкер корпусты жиһаз дайындаумен осымен екінші жыл айналысады. Жеке кәсібін отбасылық табыс көзіне айналдырған. Бізге келіп, оқудан өтіп, риза болып кетті. Негізінен жобаға қатысушылар өз білгендері бойынша бизнесті ашып, жұмыс істеп жатқандар. Алайда арнайы білімнің керек екенін біліп, бізге келіп, оқудан өтіп жатыр. Өйткені олар оқудың пайдасы зор екенін біледі. Биыл оқуды Абдрахманова Айнагүл есімді бизнес жаттықтырушы өткізді. Бірінші ағым оқуын аяқтады. Жобаға қатысушылардың бізге айтар алғыстары мол. Әсіресе, бизнес жаттықтырушылардың біліміне, пайдалы кеңестеріне риза болып жатады. Олар шынымен де өз ісінің нағыз білгірлері. Жеке істерін жүргізіп, бұл бағытта әжептәуір тәжірибелері бар білікті мамандар. Олар жобаға қатысушылармен бірге өндіріс нысандарына, ауыл шаруашылық бағыттағы қожалықтарға барады. Сөйтіп, қатысушылар барлығын өз көздерімен көріп, кәсіпкерлермен кеңесу мүмкіндігіне ие болды. Оқу барысында оларға тек бір бағытта дамымай, басқа салаларды қарастырып, кең ойлауға болашақты тиімді жоспарлау бойынша кеңестер берілді. Очень компетентен в своем деле, как бы многое дал пояснение. Илья Капустин бастау жобасының биылғы қатысушысы. Жуырда ғана оқу курсынан өткен туралы сертификат алды. Жеке іспен өткен жылдан бастап айналыса бастаса да, Илья арнайы курстан алған білімі оның әрі қарай дамуына, бизнесін өркендетуге септігі мол болатынына сенімді. Просто хотелось давно начать свое дело, чтобы не работать ни на кого, отвечать только сам за себя. И просто так получилось, что супруга моя устроилась чисто случайно дизайнером мебели и меня позвала работать. Жекеспен айналысуды көптен бері ойлап жүрген болатын. Өйткені ешкімге тәуелді болмайсың. Өз ісіңе тек өзің жауап бересің деген сияқты пайдалы жақтар көп екендігін ойладым. Сөйтіп жүргенде жарым жиһаз цехының дизайнері болып жұмысқа тұрды. Оған маған соншалық мені де сол жұмысқа тартты. Екеуімізге де бұл іс қатты ұнады. Қолымыздан келеді екен. Сөйтіп жекесімді осы салада бастау керек деген ойға келдім. Істі неден бастау керек екенін бірден білген жоқпын. Фильмдерден көретінім ең алдымен инвестор іздейтін. Әрине, бұл тек фильмдерде немесе үлкен қалаларда ғана мүмкін. Ал мен инвестиция ретінде өзімнің жалақымды жинай бастадым. Қажетті деген сома жиналған соң ең алдымен жарнама жасадық. Бір нысанды жалға алып, жиһазды сол жерде дайындайтын болып шештік. Жиһаздардың кейбір үлгілерін жарнама ретінде қойып қойдым. Енді тек тұтынушыларды күту керек болды. Өйткені қолымызда қомақты қаражат болмаған соң, тек тапсырыс бойынша жұмыс істейтін болдық. Сөйтіп алғашқы тұтынушымыз келгенде қуанышымыз қойнымызға сыймады. Бізге тапсырыс берді, яғни сенді. Сондықтан іске бар жауапкершілікпен кірістік. Алғашқы тапсырыстан түскен қаражатқа қажетті саймандар сатып алдық. Сөйтіп көрші қолаң біздің жиһаз жасайтынымызды біліп тапсырыс бере бастады. Көршіме ас бөлме жиһазын жасап бердік. Сөйтіп ісіміз оңға басты. Әрине, өте баяу қадаммен. Десе де бұл біздің жеке ісіміз. Соседям ихним поставили через месяц тоже кухню. Бүгінде Илья жекесін отбасылық бизнеске айналдырды. Әзірге жұмыстың бәрін жұбайы екеуі атқарады. Жұмыс цехынан басқа олар тұтынушылармен жұмыс істеп, тапсырыс қабылдау үшін арнайы кеңсе жалдап отыр. Тапсырыс беруге келгендер мұнда жиһаздың түр-түрімен таныса алады. Жиһазды қандай материалдан жасап, қандай мерзімде аяқтау керек екені жөнінде осы кеңседе отырып келіссөздер жүргізеді. Өз ісіне бар жауапкершілікпен қарап, тапсырысты сапалы орындауға тырысатын Илья алдағы уақытта жұмсақ жиһаз дайындаумен де айналысады. Пока только корпусную, вот сейчас взяли пару заказов на мягкую зону, будем делать мягкую мебель пробовать. Ну, как время позволяет, будем мягкую мебель. Дальше столы с акриловыми столешницами хочется, это мечта моя уже. Әзірге біз тек корпусты жиһаз дайындаумен айналысамыз. Қазір міне ас бөлмесіне қажет жиһазды дайындауға тапсырыс алдық. Алдағы уақытта жұмсақ жиһаз дайындаумен айналысамыз ба деп отырмыз. Сонымен қатар алға қойған басқа да жоспарларым бар. Мәселен, акрилді үстелдер дайындаймын ба деп отырмын. Ең бастысы мен тұтынушыларыма тек сапалы әрі әдемі жиһаз дайындағым келеді. Алдағы уақытта жұмсақ жиһаз дайындайтын болсам, тек сапалы материалдарды ғана пайдаланатын боламын. Өйткені ол өте маңызды. Мәселен, жуырда қолдан жасалған жиһаздарды қарағанымызда бағасы сапасына сай еместігін байқадым. Материалы мүлдем сапасыз, ұялмай қалай сатады деген ойда қалдым. Жиһаз фабрикалары бағаларын аспандатып қояды. Ал сапаға онша мән бермейтін сияқты көрінеді кейде. Сыртын әдемі, көзге тартымды етіп қояды. Ал ертең ол көп қолдануға жарамай қалатынын ойламайды. Ал мен сапаға басты назар аударамын. Бұл бағыттан таймаймын деп ойлаймын.
Алдағы уақытта Илья Капустин жекесін дамытып кенеткісі келеді. Жаңа жұмыс орындарын ашып, цех жұмысын өркендетуді армандайды. Ол үшін ең алдымен қажетті саймандар мен материалдар алу керек екенінде жақсы түсінеді. Сондықтан қазір ол сол бағытта еңбек етуде. Ең бастысы ол бәсекеге қабілетті болуды ойлайды. Оқу курсынан өтудегі мақсаты да сол еді. Бәсекелі ортада тек сапалы материалдар сатып алуға мән береді. Жұмысын да сапалы әрі жылдам орындауға тырысады. Әрине оның барлығы тәжірибемен келетін. Сөзсіз, алайда Илья бұл бағытта аянбай тер төгуде. Планы работать дальше, развиваться надо быстрее двигаться, потому что время идет, я вот год проработали, можно сказать, на месте топчемся, но слабенько, надо дальше. Сейчас вот обучаем дизайнера еще одного, чтобы уже вдвоем, чтобы больше, еще одну точку хотим открыть, чтобы больше охват клиентской базы был. Жоспарларым өте көп, ең бастысы бұл даму, ары қарай ұмтылу. Жұмысымызды өркендету үшін дизайнер керек екені сөзсіз. Қазір біз сол дизайнерді арнайы оқуға жібердік. Бұл тұтынушыларды тарту үшін жасалып отырған қадам. Алдағы уақытта да өзіме де көмекшілер алуды ойлап жүрмін. Өйткені тапсырысты жылдам орындап, келесісіне кірісу керек. Қазір әзірге бәрін қолмен дайындап жатырмыз. Болашақта жақсы станоктар аламын деп жоспарлап отырмын. Бұл әрине жұмысымызды бірнеше есе жылдамдатады. Әзірге баяу болса да, ісімізді алға жылжытудамыз. Ең бастысы алған бағытымнан таймаймын. Табысты болудың кілті білімде екені сөзсіз. Бастау курсынан өтіп өзіме қажетті білімді алдым деп ойлаймын. Алдағы дамуыма, бизнесімнің өркендеуіне оның септігі мол деп сенемін. Бүгінде Илья жалдап жұмыс істеп жатқан цехтің іші тарлау, сондықтан ол алдағы уақытта жиһаз дайындау цехын өз қолымен салғысы келеді. Бірақ оған қаржысы жетіңкіремейді. Я вот эту первую нашу зиму перезимовал, сначала арендовали цех бетонный, а там отопление подкачало, холодно, пришлось сюда перебраться, а места не хватает, и вот сейчас надо думать, строить или арендовать, это не очень такой хороший способ, лучше свое, но маленькое. Қыс бойы жұмыс істеп шықтым бұл цехта, алайда іші тарлау, алдағы уақытта жеке цехімнің болғанын қалаймын, сондықтан оның құрылысын бастау жөнде ойланып жүрмін. Ол үшін әрине де қаржы керек. Несие алуды өзім жөн көрмеймін, себебі тапқан табысымның үлкен бөлігін банкке бергім келмейді. Өйткені олардың пайыздық үстемесі үлкен. Өзімнің тапқан табысымды өзім жоспарлап жұмсағанды ұнатамын. Алайда бұл бағытта әлі де ойлану керек деп санаймын. Зерендіде бүгінде бастау жобасы аясында ашылған стоматологиялық кабинетте жұмыс істеп тұр. Тіс емдеу мекемесі өткен жылы ашылды. Кәсіпкер бүгінде мекемедегі қызмет көрсету аясын кеңейткісі келеді. Данная предпринимательница Наталья Сергеевна, участник проекта «Бастау бизнес» 2017 года. Также свою идею она реализовала в прошлом году. И проект на 6 миллионов, вот, открытие стоматологического кабинета. В данный момент с прошлого года он кабинет действует уже. Стоматологиялық кабинет ашқан жеке кәсіпкер Наталья Сергеевна бастау жобасының өткен жылғы қатысушы болып табылады. Жобасының құны 6 миллион теңге. Қазір кабинет жемісті жұмыс істеп тұр. Тұрақты тұтынушылар да бар. Биыл ол қызмет көрсету аясын кеңейтуді жоспарлап отыр. Ол үшін әрине қаржы керек. Бұл бағытта оған қолдау көрсету үшін қаржы институттарымен несие беру жөнінде сөйлесіп жатырмыз. Қайткенде тиімді болатын қарастырып, барынша көмек көрсетуге тырысамыз. Бүгінде бастау жобасының биылғы алғашқы ағымының жұмысы аяқталды. Жеке ісін бастаймын деген ондаған зерендік жобаларын сәтті қолдады. Енді олар қағаз бетіндегі жобаның нақты жүзеге асуы үшін қаржыландыруды күтіп отыр. Уже данный момент порядка, наверное, 20% собрали документы, уже подают на финансирование, это фонд финансовой поддержки в первую очередь у нас, наверное, 90% из района кредитования получает с данного учреждения. Ну, также мы... Жобаға қатысушылардың 20% қаржыландыруға қажет құжаттарын жинап қойды. Негізінен олар қаржылай қолдау қоры арқылы несие алады.
Аудан кәсіпкерлердің 90% осы қаржы институтымен жұмыс істейді десем қателеспеспін. Сонымен қазірде кепілдігі жоқ болса да, кәсіппен айналысуға бел буған 24 адам бар. Біз оларға грант бөлу арқылы көмек көрсетуді ойлап отырмыз. Бұл грант қаржысы қайтаруды қажет етпейді. Бағдарламаға сәйкес грантқа алынген адамға 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде қаржылық көмек көрсетілуі мүмкін. Грантқа қатысушылардың ішінде ауыл шаруашылығымен айналысатындар басым. Сонымен қатар жылыжай шаруашылығы, үйрек қаза сүрумен айналысқысы келетіндер де бар. Қызмет көрсету саласында арнайы бизнес жоспар дайындағандар жобаға қатысушылардың 40% құрайды. Бүгінде өңірлік кәсіпкерлер палатасы бизнес өкілдерінің құқығын қорғау ісінде де үлкен белсенділік танытуда. Мәселен, соңғы кезде Ақмола облысы кәсіпкерлерінің мемлекеттік сатып алу мен жер телімдерін бөлудегі заңсыздықтарға орай арыз шағымдары көбейген. Өңірлік кәсіпкерлер палатасына келіп түскен өтініштердің 6% мемлекеттік сатып алудағы келеңсіздіктерге, ал 37% жер телімдерін бөлу кезіндегі заңсыздықтарға қатысты. Бұл туралы кәсіпкерлер құқығын қорғау және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі кеңесте белгілі болды. Ақмола облысы бойынша мемлекеттік сатып алуға қатысып, техникалық сипаттаманың түсініксіз болуынан келісім шартты орындамаған кәсіпкерлер саны артуда. Бұл олқылық мемлекеттік орган тарапынан болғанымен жауапқа кәсіпкерлер тартылуда. Дәл осындай жағдай әр айдың 3 күні әскерге қабылданушыларды 3 мезгіл дайын аспен қамтамасыз етуге тиіс Сабдин серіктестігінің директоры Лейла Рахимовада да орын алған. Наниматели чаще всего обращаются в связи с тем, что... Кәсіпкерлер бізге негізінен келісім шартқа қол қойылып, жұмыс соған орай орындалғанымен қаржының түспеуіне қатысты шағымданады. Яғни кәсіпкерге түрлі кінәраттар тағылып, жауапсыз орындаушы ретінде ісін сотқа береді. Сондықтан бізге кәсіпкерлердің құқығын сотта да қорғауға тура келеді. Түске дейін кейбір кәсіпкерлердің құқығын сотта қорғасақ, қазір міне кеңеске мемлекеттік орган өкілдерін де шақырып, бұл мәселені бірлесе шешуді қолға алмақпыз. Кеңес мүшелері кәсіпкердің техникалық сипаттаманың нақты жазылмауынан зардап шегіп отыр деген шешімге келді. Екіншіден, оның қолына тамақтандыру кестесі уақытында түспеген. Нәтижесінде кәсіпкердің үстінен жауапсыз орындаушы ретінде арыз түскен. Бұл іске қатысты мынандай ұсыныс: сотқа қатысып кәсіпкердің құқығын қорғау. Ал әкімдікке мемлекеттік сатып алу туралы байқау жариялағанда оған қатысатын кәсіпкерлерге арнайы түсіндіру жұмыстарын жүргізуге кеңес береміз. Өйткені техникалық сипаттама нақты жазылмаса, осындай түсінбеушіліктер қайталана береді. Сондықтан дөңгелек үстел отырысында бас қосып, мәселені талқылап алу қажет. Лауазымды тұлғалардың мемлекеттік сатып алулар мен жер телімдерін бөлу саласында заңнама нормасын бұзу салдарынан өңірімізде 300-ге жуық кәсіпкер зардап шеккен. Жыл басында прокурорлық тексерулерден кейін заңсыз берілді деп танылған жерлер енді бизнес өкілдерінен тартып алынуы мүмкін. Бұл ретте кінә кәсіпкерлер тарапынан болмағандықтан олардың құқығы қорғалуы тиіс деп санайды өңірлік кәсіпкерлер палатасының өкілдері. Биыл Қазақстанның үздік тауары атты аймақтық байқауына облысымыздың 15 кәсіпорны қатысып, бақтарын сынауда. Жеңімпаздар республикалық байқауға жолдама алады. Осымен хабарымыздың бүгінгі көрсетілімі өз мәресіне жетті. Күндеріңіз сәтті, кәсіптеріңіз табысты болсын.